Привет, девушка, қалайсың? Сенімен танысуға бола ма? Я с такими, как ты, не знакомлюсь. Неде? Сен мен сізді тұрған жоқ қой, таныспаймын дейді. Негізі былай отырысы таза танысатын қыз екен, Короче, менің киімге сенің шаруаң болмасын, түсіндің ба? Вот именно сен киіміңе қарап шаруаңа араласқымыз келіп жатыр ғой. Қарындас деп өзіңде сәл жабықтау киінбейсің ба? Не мынау ашық-шашық, а? Қарындас, мысалға мына екі чупа-чуп салайыншы, қарашы. Біреуі ашық, біреуі жабық. Қайсысына шыбын-шіркей көп қонады? Ну, понятное дело, Ашка. А что ты этим хочешь сказать, я не поняла. Сол саған шыбын-шіркей сияқты қонғымыз келіп жатыр өзі. Ей, бері қара бұл қап-қара Шымкент көшедегі шара-бара бар шетелдейді